Петропавл қаласының әуежайына гуманитарлық жүк артылған екі ұшақ қонды. Елордалық бизнес қоғамдастық өкілдері су тасқынынан зардап шеккен солтүстік қазақстандықтарға қазіргі уақытта аса қажет заттарды жөнелткен. Гуманитарлық көмекті Республика партиясының өкілдері қарсы алды, ал әскери қызметшілер жүкті түсіруге көмектесті. Оқиға орнына арна тілшілер де болып қайтты. Кит бизнес қауымдастығы Қазақстан бойынша 400-ден астам кәсіпкердің басын біріктіріп отыр. 8 сәуірде қауымдастық мүшелері гуманитарлық көмек жинауды бастаған. Нәтижесінде су тасқынан зардап шеккен қазақстандықтарға 300 миллион теңгеден астам қаражат жиналды. Оған 30 тонна қажетті тауар сатып алынды. Осындай қиын қысау заманда елімізге қол ұшымызды созып көмектесейік деп шештік. Кит қауымдастығындағы резиденттер осы 5-6 күн ішінде қомақты көлемде ақша жинап, елге көмектесіп жатырмыз. Орал қаласына бір самолет, Атырау қаласына екі самолет, мен Петропавл қаласына екі самолет гуманитарлық көмегімізді жеткіздік. Петропавлға келінген жүктің ішінде азық-түлік, күнделікті тұрмысқа қажетті тауарлар, киім-кешек, аяқ-киім, қайықтар, сорғылар және тағы басқалары бар. Оның бәрі қазір қиын жағдайға тап болған тұрғындарға аса қажет ақ. Әскери қызметшілер ұшақтағы тауарды санаулы минутта жүк көліктеріне тиеді. Буквально вчера мои близкие друзья обратились ко мне. Маған кеше хабарласып, гуманитарлық жүкті қарсы алуымды сұрады. Мен облыстық мәслихат және біздің партия атынан бұл жұмысты бақылауға алдым. Волонтерлерді, әскерлерді және әкімдік өкілдерін көмекке шақырдық. Жүкті түсіріп алдық. Бүгінгі таңда ұлттық ұлан сарбаздары Қазақстан Республикасында апат болған жерлерде көмектесуде. Қазіргі таңда 25 әскери қызметші Қазақстан Республикасының түкпір-түкпір жерлерінен келген, солтүстік Қазақстан облысындағы гуманитарлық көмек келгенге соған көмектесіп атыр. Гуманитарлық көмек қабылдау пункттеріне жеткізіліп, кейін тізім бойынша халыққа таратылады. Биылғы су тасқыны елімізде болған ең ірі табиғи апаттардың бірі. Қатер әлі бар, бірақ қазақстандықтар бірігіп, біліктің арқасында оны жеңіп шықпақ. Асмөре Абдулла, Наталья Айтова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.